Әлем достар, бізде бар барнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, және де бүгінгі видео өте күшті керемет болады. Бүгін 9-шы ақпан, 9-шы февраль, және де кіммен стористерімді көреді инстаграмдағы, сол бүгін Ботан туған күн екен біледі. Ал кім білмейді, YouTube каналымнан біліп жатыр. Сөйлеп жүрсе кеттім. Және де мен қазір влог түсіп жатырмын. Бұл влогта мен қазір Магнумға барамын. Магнумнан Ботаға сыйлық алатын боламын. Енді мен әлі кішкентай балам, және де мен Ботаға iPhone 13 или сондай сыйлай алмаймын. Сондықтан да мен қалайша сыйлай аламын, қалай сыйлай аламын, қалай күшім жетеді, ақшам жетеді, солай Ботаға подарок аламын. Сондықтан да сіздер алыстамаңыздар, себебі бүгін біз Боталар үйлеріне қонаққа барамыз. Сондықтан да бастаймыз. Кстати, Алматыда қар жауды, қараңыздар. Өте күшті бұл дала болып тұр, бірақ мен етік кимедім, мен жорғаны киіп шықтым. Поэтому кішкене қиын. Менің бюджетім, достар, примерно 6000-7000 теңгедей. Негізі Бота бізде кореянский или сондай, короче, тамақтар жақсы көреді. Поэтому Магнумда бізде как раз сондай бір магазин бар, сондай тамақтармен. Сондықтан да бірінші кезекте мен сол жерге барамын. Бізге келіп жеттік, мен кішкентай Магнумға. Мен, кстати, чуть не забыла. Мына жерге үстіге бассаңыздар, Ботан каналы шығады. Сол каналдан сіздер Ботаның видеосын көре аласыздар. Бота тоже, возможно, влог түсіреді. Ана қолым жоғалды. Ой, айтқандай, достар, мен ана магазинге барамын. Ол жерде как раз корейский нелер сатады. Тамақтар, вот. Осындай алдым. Микис. Сейчас 110. А 110 у вас его? 110 сейчас. 110 вот. Спасибо. Спасибо большое. Ура! Ой, достар, короче, мен енді Магнум ішіне кірдім. Мынаны армияның сұрап алдым, осы жерге кіргізейінші деп. Себебі, походу, камера хранения сильно алды. Басылмайды, короче. Енді қазір біз басқа заттарды аламыз. Мен, короче, тәттілер қатарына келдім. Қазір Ботаға милк аламын. Осы аламын. Кстати, достар, жаңа магазинде сіздерге уже көрсеттім. Ол жерде мен бір кішкентай сок алдым бутылкадағы, және де рамен. И қазір... и чипсы, короче. Боталар бізге келген кезде сондайларды алатын, поэтому мен алайын деп шештім. Просто менің ойымша любимылары. Кстати, үлкен заттар алмаймын, себебі мен өзім бір қызыл коробка бар, соған сыйлықтарын бәрін салам. И барлық сыйлықтарым содан шығып кетпеу керек, да? Сыйу керек бәрі. Сондай Прингл салайын деп жатырмын. Осындай. Кішкентай, себебі жаңа айтқандай коробкаға сыю керек. Дай йогурт алайық. Клубничный ала береміз. Салаттар алайық тағы да, себебі милка кішкентай болып қалады. Де осындай алмаймыз. Мынандай аламыз. Вепсимайт коробкаға. Осындай алғым келеді, бірақ ол харам. Харам. Тағы да біреу алайын десем, не надо деп ойлап тұрмын. Себебі бізде уже біреу бар. Поэтому керек емес. Все, хватает. Мына жерде бар. Сондай аламын сок. Себебі ана сок кішкентай болып қалады. Поэтому... Та, бетіңді күт. Ой, достар, оларда ванна жоқ. Достар, мен 11 зат алыппын. Сондықтан да қазір мен кассаға барамын, потому что менің кішкентай ғана коробочкама мүмкін сыймай қалатын барлығы. Сондықтан да кассаға кеттік, достар, екен. Бұдан любимый кофелері.
достар, мене мен магнум аштым 4258 теңге. Өзімен телефоныма чехол және стеклосын ауыстырым деп тұр. Сондықтан да қазір стеклосын ауыстыра аламыз. И все. Ешқайдан таппадым пока что. Последний магазинге келдім. Достар, короче, мен өзімнің телефонымның несін ауыстырдым да, стеклосын. Бірақ чехол таба алмадым, себебі ешқандай чехол алған жоқ, еще біздің магнумымызда мына жердегі өте аз выбор. Сондықтан да мен чехол алған жоқпын, ал стекло ауыстырғанды видеоға собственно говоря түсіре алмадым. Ой, достар, стекломды ауыстырып, өз бетіме қарауға қатты қуанып тұрмын. Так, достар, мен енді кішкене тездетуім керек, себебі біз қазір уже шығайын, мамамдар шығайын деп жатыр уже. Ал мен әлі подарок жасап үлгеруім керек. Мына достар, шынымен де қараңыздар, шыдала қандай керемет болып тұр бүгін. Прям барлық жер қар, керемет болып тұр. О, неужели Алматыда қар жауды? Ах да, достар, мен сізге барынша сізге бір история айтып берейін. Мен біздің классымызды, яғни біздің мектепте 7-8 класстарды онлайн қылып тастады да. И біз уже как 6-шы апта, вроде бы, или 5-ші, или сол 5-6 апта примерно біз онлайн оқыдық да. И мен сол 5-6 апта прям жыларым келді, неге онлайн біздікі ғана деп. Оказалось, что біз енді ертең офлайн бастаймыз. Ал мен кешелі бері уже офлайнға шыққым келмей жатыр. Жизнь справедлива. Вау, достар! Мен бүгін эстетик герл боламын, және сіздерге эстетика түсіремін. Хи-хи-хи. Достар, мен келдім. Қараңыздар, келдеге уже кеш, және Алматыда почему-то всегда туман болып тұрады. Сондықтан да сіздерге задний вид вообще көрініп тұрған жоқ. Себебі да, просто туман. Ладно, менің коробкам. Осы коробкаға мен қазір Буташкаға подаркаларымды алып келген саламын. Қалған сыйлы осындай милкс. Бұл сусын осындай. Милк and йогурт. Келесі сусын осындай сусын. Вроде бы бұл сусын аты слезы единорога ма. Әйтеуір осындай бір сусын. Біз бір рет магнумға барған кезде осындай алғанбыз. Өте дәмді. Бұл осындай маска. Білмеймін неге, бірақ бұл маска маған қатты ұнады. Және де мен даже мамамның туған күніне де осы масканы сыйлағанмын. Келесі осындай рамен себебі бата қатты рамонды жақсы көреді. Ең всегда жей береді. Міне. Так, келесі бізде осындай бір чипсы, ондай жасыл бір жапырақ қақсайтын, бірақ всегда боталар осыны сатылады, жеп отырады. Ондан да осында алдым. Келесі осындай мелочь, бұл осындай туикс. Осындай кофе мука, біз алдында боталар бізге найчокқа қалған кезде, осындай үшеуімізге, төртеуімізге де ұнап қалған. Оған, арғанға, бұдағы ғайнеға, және де боташқа қалған. Сонда осылай саламыз. Білем, достар, бізге сияды ма? Милка. Милка. Принглс. Блин! Надеюсь, достар, біз қалай да жабамыз оны. Келесі осындай Сникерс. Тағы да бір осындай мүлкім.
соңғысы, ой, соңғысы йогурт бізде. Достар, сыймай жатыр. Қазір мен тағы да басқаша салып көрейін. Сізде пока что ұзақ көрмейсіздер. Монтаждан кезде мен оны сразу істеп тұсайым. Короче. Жабылды. Жабылды. Достар, және де бізде мен құрт қалды. Бұл құртты мен просто келген кезде құрт бере саламын. Сондықтан да просто қараңыздар. Мам, өзім мен әрең істеп тұрым. Көресің бе, мен коробкам қандай кішкентай. Кстати, бұл коробканы қайдан алдым. Соған комментарий жазып кетіңіздер. Сіздер білу керексіздер оның коробка қайдан шыққанын. Себебі бір видеода айтқанмын. Вот, мына коробкаға сыймай қалды барлығы. Еще мен қараңыздар әрең жаптым. Енді келесі сыйлық. Бірақ ол сыйлықтарға сіздер пока что бермейсіздер, мен қазіргі айтып беремін. Бүгін, короче, негізі мен сіздерге бір секрет жасадым. Бұл секрет. Негізі бүгін Ботан ғана туған күні емес. Бүгін Ботанның папасында туған күні. Және де Ботанның папасы, ол менің мамамның жалғыз ағасы. Мамам отбасысында екінші қыз, то есть екінші бала. Және де ең біріншісі сол ағасы біздің көкеміз болған. Және де мамам жалғыз ағасы. Айттым, неге айта беремін, білмеймін. Сондықтан да мамам бүгін өзі көшеге шыққан, мен сабаққа отырған кезде, және де технодомға барып, ағасына, көкеме, подарк алған, сыйлық алған. Ол сыйлық осындай, сағат! Бірақ оны видеоға түсіріп алмапты, өкінішке орай. Бірақ технодомнан алдым деп айтқан. Осындай. Бірақ бұл мынандай сағат емес, прям осындай, түрі осындай емес. Ол осындай сағат. Мен де туған күніме атынан осындай сағат сыйлады. Ол осындай не ғой? Смарт часы ғой, қолмен управлять істеді. Не Huawei компаниясынан Watch GT2 Huawei. Мен сіздерге өкінішке орай бұны тоже ашып көрсете алмаймын, себебі мына жерде қаназар пленка, ал ол пленка подарок болғандықтан оны ашуға болмайды. Ол адам өзі ашу керек. Сондықтан да мамамның ағасына деген сыйлығы осындай сағат. Мен сіздерге Ботан туған күніне біз қазір барамыз ғой сол үйлеріне. Мен қалай барамын? Осындай менде рубрика, бүгінге қараңыздар осындай. Осылай барамын. Біз шықтық. Достар, біз міне кірейін деп жатырмыз, кеттік. Вот это вот. Ал нау адам менің үйімде бірге тұрады, бірақ мен бұл адамды танымаймын. Ал бұл Бота блогер. Бота сұрап жатыр, түрімді көрсетпе деп. Не түрімді көрсетпе деп. Сондан да көрсетпе деп. Как мне показать вот ноги угадывать? Как красиво! Много минус, да. Достар, біз қазір мороженое алуға бара жатырмыз. Вот. Вот қане, я буду зеленый. Зеленый.
Қайсы? Давай, Фатима! Так, Бук Земля. Нет! Привет! Вау, молодец! Достар, без пляжа жирмыз, бужерде капец, осты жерде без куртка жирмыз почему-то. Бузинде блин, неген, просто харанзы, қандай на жерде су харанздар. Қандай ыстық су. Мен кеттім. Беш болдық, енді үйге бара жатырмыз. Достар, біз келдік. Неужели мен жаңа жолда ұйықтап алдым, себебі жол өте ұзақ болды. Енді, достар, осымен менің видеом және Ботаның туған күні аяқталды. Мен ойымша Ботаға да, папасына да, подарқыларымызына да. Және енді біз қазір үйге кіреміз. Сондықтан да сіздерге осы жерге дейін көргендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Олай болса, достар, барлықтарыңызға қош, сау болыңыздар.